О, ну да, это я. Как я докатился до жизни такой? Что ж, Everybody, everybody, let's get into it. Get stupid. Get Көптен бері жоғалып кеткен Ай Позитивтен сәлем! Осылай манты жасап, күштілеп ұстаздар мерекесіне жолдасымды, қызымның садиктегі апайын құттықтадық. Жолдасыма осылай күштілеп бенто тортты алдым, «Мерекеңізбен» деп жаздырып, оны өзімнің атымнан, екі қызымның атынан жолдасымды осылай құттықтадық. Оның арасында менің Сибирскийдан заказ берген витаминдерім келді. Мына жерде «Мама бокс для беременных и для кормящих» деген витаминдер келген. Ал мына жақта полностью клиенткаларының заказы. Мына жерде именно өзім товарлармен таныстырып өтейін. Мынаны жолдасыма шашы өсіреді деген витаминді алдым, өте күшті көмектесіп жатыр. Ал, қыздар, ең қызығы енді басталады. Мынаны қызымның садиктегі апайына деп, нянясына и апайына осылай екі пакет дайындаған болатынмын. И қызымды садикке алуға барғанда, «Апайыңа бер» десем, ол, наоборот, пакеттің ішін ашып, ішіндегі шоколадын беріп жатыр ғой. Балалық үйде ұрлық жатпайды деп осыны айтса керек. Қызымның көңілі ақ қой, осылай пакеттің ішінен алып, пакетімен бірге қайтадан қосып беріп кетіп жатыр. Қызым алғаш рет садикке барғалы күзгі балға қатысайын деп жатыр. Соған осындай көйлекке и зонтикке осындай жапырақ тігіп жатырмын. Бұл бірінші бөлім. Екінші бөлім күтесіздер ма? Комментарий жазып кетіңіздер. Ей, осы көйлектің біткенін ең бірінші болып көргің келсе, Ай Позитивке тіркеліп кет.